Білем, ол машинаны мен жолдасым айдайды, немесе досым айдайды. Сол кезде какой-то бір доверенность немесе былай да айдап келе ма, болмай ма, или, например. Былай ғой, бірінші кезекте ол машинаны, мысалға, декларацияның иесі кім, мысалға айтайын. Декларацияның иесі мен, ерке болған уақытында тұр. Машина, оны, мысалы, сен айтып Жаке. Сен қолыңда дым құжат жоқ. Ол машина сенікі екенін дәлелдейтін да. Штраф сайын кетіп қалсаң, или айдап жүрсең көшеде. Оны бүйтіп тоқтатып алады да полиция қызметкері. Праваңды көрсет дейді, праваңды көрсет, праваң бар. Ол машинаны іздеу жарияланған жоқ ешкіммен. Тыныш бәрі жібере береді. Негізінде олай болмайды. Сенің қолыңда, мысалға мен аламын, саған машинаны беріп жібердім. Аламын, сен айдап кеттің машинаны, сен барасың да бір жерде біреуді қағып кетесің. Машинаны тастайсың да қашасың. Или қылмыс жасадың. Ертеңгісін номермен бәрін пробивать етеді да, то есть мына таможня комитет госдоходов дейді, таможня. Соған барсаң, сол жерде сен машинаны декларация тапсырған кезде 18-ші пункт параграфасы. Толтырады ғой, Жандос, осындай фамилия 1, 2, 3, аты жөнің, нең, телефон номерің, прописка, машина моделі, пин коды, тағы да 18-ші пунктта сен машина номер тұрады. Қарайды, Еркебұланның атында. Машина тұр, қылмыс істеген сол машина. Мен оны қалай дәлелдеймін, ертең Жандос айдап кетті. Мен бір дәлелім болу керек қой. Қолымда қағаз болып мен Жандосқа ген доверенностьін беріп едім. Қазір ол кісі басқарып жүр, осы күннен бастап деген сияқты. Мен бір дәлелім беремін. Или аласың сен менен машинаны алып кеттің. Мен алдым да, отырдым да, білмеймін бір масат істеп алды да мені шағып. Аламын да айтамын, Жандос, мен машинаны ұрлап кетті деймін да, Жандос деймін, заявление жазып жібердім. Полицияға хабарласам да жазып жібердім. Сені көшеге алып тұрып, ұстап алды, машинаны тартып алып кетті. Сен менен сатып алып кеткен осы. Немен дәлелдейсің ертең? Декларацияда менің атым ғой, собственник мен ғой. Келатсың, машинаны нарушать еттің, штрафсаңа қаматады, штрафсаңа машина алып кететін болсаң, саған мен керек. Қолында доверенность болмаса. Сол үшін қолында бір ген доверенность болу керек. Міндетті түрде құжат алу керек ондай. Бұл қасық емес, бұл велосипед емес. Велосипедтің өзі де қазір арзан тұрмайды, оны сатып алғанда да купли продажа керек. Ол да уже велосипедтің мысалы суммасы 100-150 мың теңге тұрады. Ол да қылмыс уже состав бар ол да. Айтасың, мен велигімді ұрлап кетті деп, баласымен бірге түскен суретін көрсетсе сол великпен. Ертең сен айдап барсаң, бітті, ол да қылмыс негізінде. Кез келген затқа құжат керек. Бір. Екіншіден, мындай жағдай бар. Мысалы, мен саған Toyota машинаны сатып жібердім. Транзитный нөмірде. Сен айдап кеттің, 5 миллион теңге маған бердің, мәссің, бір қолыңмен Toyota управляйтесің, бір қолыңмен қуаныштың жасын сүртіп кәрсің көзіне, мәз айдап жүрсің. Мен аламын да мына жақта жұбайыммен ажырасайын деп отырмын. Мысал ретінде. Сосын аламын да ажырасқан кезде мүлікті бөлісеміз. Декларация бойынша ол менің мүлкім болып көрсетті. Менің автокөлігім мүлкім менің. Мүлк. Сосын алады да кім айтады? Ажырасып отқандар жұбай айтады. Давай, ана Камридің 5 миллионға саттың, 2,5 миллион теңгесін маған бер дейді. Жартысына имеет право, претендует. Сол кезде тұрады да, сот алады да, давай, машинаны әкел, 50% төледі. Машинаны көшеден ұстауымыз, арест қоямыз. Сосын саған келеді айтады, Жандос, машинаны қайтарасың? Сен 2,5 миллион теңге ақша төлейсің дейді. Сол кезде не істейсің? Или тұрады да, мен өліп қаламын. Продавец өліп қалды. Мүлігі бөлісіп кетеді. Наследствен біреуге ауады. Саған тұрады да, мен наследствосын алған адам тұрады айтады, Жандос, көке бастыға тұрма, тағы да 5 миллион теңге төле, немесе машина қайтып алып кетеді. Не істейсің? 5 миллион теңгені ала кетті, заңда имеет право. Енді сол жерде осындай мәселе орын алмас үшін медиатор деген бар. Медиаторға барасың, мен жолдасыммен келем, сен жолдасыңмен келесің. Мен Еркебұлан осындай, Жандос осындай, мен осы автокөлігімді сатам, ақшамды толық алдым, претензия не имею. Менің жұбайым жазады, мен осындай Еркебұланға автокөлік сатуға келісім берем, және ол автокөлікке болашақта мен претендовать етпеймін. Өзімді претендовать етпеймін, өзімді айтпаймын. Сен тұрасың да жазасын, мен Еркебұлан осы автокөлікті алдым, техникалық состояниесі бәрі жақсы, никаких претензий не имею. Келіншегің тұрады айтады, сатып алуына мен қарсы емеспін, үшін біздің мүлікті танимын дейді. Танып бергеннен кейін, мен өліп қалса продавец, ажырасып кетсе, бірнеше сотқа берсе, сотта барасында медиаторское соглашение нотариуспен заверенный болу керек еще. Соны ескеріп болу керек. Сотта тұрасында айтасың, міне, берді, көріп тұрсың ба? Медиаторское соглашение бар. Неге нотариуспен тіркеп болу керек? Потому что сен мені қорқытып әкеліп келген болуың мүмкін. Басыма пистолет тақап или қорқытып, мен сені бүйтем, сөйтем деп. Или мен ішіп алған болуым мүмкін. Или наркотическое опьянение болуы мүмкін. Нотариус саған көз жеткізеді.
Нотариус неге медиация соглашение біресе заверить етпейді? Егер ішіп алсаң, наркологический опьянение болсың или қорқытып әкеліп тұрса, нотариус заверить етпейді, потому что ертең нотариус басымен жауап береді. Сол кезде сотта көрсете аласың. Сол үшін қандай автокөлік айдайтын болса да, қазақ болсын, транзит болсын, армян болсын, алып жатқан адамнан сондай алыс-беріс қағаз керек. Андай бір бет қағазға шейін деп қой, осы жерде капот на коленках жазып алатын қағаз ол жүрмейді. Нотариальный қағаз болу керек. А егер де капоттың үстінде немесе мындай жерде отырып жазып алсақ, ертең мен тұрамын да айтамын, жандос мені қорқытып әкелді. Мойныма пышақ тақап тұрды да жазды дейді. Қорыққаны жазып тұрдым, жизнь или кошелек деп айтты. Жаңа сұраққа қосып мен де. Мысалға мына қыз тұрып отыр ғой, жолдасым деп тұр ғой. Жолдасына бола ма? Жоқ. Болмайды, ешкім болмайды. Қараңыз, мындай бір қызық. Бір семья баласына мысалға. Сіздің жолдасыңыз бар. Екеуіңіздің заңды некеде барсыздар. Баласы или сіздің айтайын, балаңыз другое дело, балаңыз кәмелет жасқа толған адам болса, ол өз-өзі өз жауап береді. Сол үшін балаңызға сіздің атыңыздан бір операция жүргізуге, мен туған балам деп оған да доверенность бересіз. А егер де былай, менің неке куәлігім бар, бірнәрсемен жүремін десең, неке куәлік ештеңеге жүрмейді. Неке куәлік пайдаға аспайтын документ. Неке куәлікпен барып сен қазір заңды некедегі әйеліңіздің кредитный историясын біле алмайсыз. Кредитін төлеп кеткендерін қанша қалды деп сұрай алмайсыз. Бір жерге барып әйеліңіздің атыңызға қол қоя алмайсыз неке куәлікпен. Неке куәлікпен барып әйеліңіздің паспортын алып кете алмайсыз. Неке куәлікпен бір жерге тағы да барып әйеліңіздің интересін представлять ете алмайсыз. Неке куәлік деген дымға пайдаға аспайтын зат. Неке куәлік деген былайша ескеріп айта кетейін. Просто растайтын екеуінің несі. Растайтын не керек? Не істейсің рас? Жоқ, имею в виду, просто растайтын, муж жена кейін растайтын документ болды ғой. Муж жена растайтын да мен сіздерге айтайын. Бүкіл дамыған елдерде неке куәлік деген жоқ. Америка, Европа бәрі өмір сүріп жатыр нормально. Без неке куәлігі. Отцовствоны признавать ету керек болса, некесі туған баланың бәрі де признавать етіліп жатыр. Алимент төлеуде проблема жоқ онымен. Бізде неке куәлік деген былай ғой. Кредитті менен ала алмады ма, сенің әйелің де счетын жауып тастайды, сенің әйеліңнің атына мүлікті де ұстап тастайды, солай. Рычаг давления. Бүкіл жастардың бәріне сәлем неке құрайын деп жатқандардың бәріне. Некені жүрекпен қиыңдар, құжатпен емес. Рахмет.